Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахман. Қостанай облысының жедел штабы мектеп жанындағы лагерлерді іске қосу туралы шешім қабылдады. 300-ден астамы бүкіл облыс бойынша ашылады деп жоспарлануда. Алайда лагерлердегі адамдар саны әлі де шектеулі болмақ. 25 адамнан аспауы қажет. Еске салайық, бұған дейін қала маңындағы балалар сауықтыру лагерлеріне жұмыс істеуге рұқсат етілген болатыны. Қостанай облысының коронавирусқа инфекцияның таралуын болдырмау жөніндегі жедел штабы кезекті отырысын өткізді. Ауру саны азая бастады және облыс қайтадан жасыл аймаққа кірді. Алайда Қостанай облысының әкімі босаңсуға болмайтынын баса айтады. Аймақта жұқпалы төсектер қысқартылмайды, олардың 1100-ден астамы орналастырылды. Бүгінде 16%-ға толық. Аймақта вакцинация да жеткілікті. Жалпы алғанда 6-шы маусымдағы жағдай бойынша 90,207 адам вакцинацияланды. Оның екінші компоненті 43,081 адамды құрады. Вакцинацияның ең жоғары деңгейі Амангелді, Меңдіқара, Наурызым аудандарында байқалады. Сонымен қатар Алтынсарин, Қамысты және Денисов аудандарында. Қалалар мен аудандардың әкімдеріне халықты вакцинациялау бойынша жұмысты күшейту керек, дейді Архимед Мұхамбетов. Бұл ретте облысқа вакцинаның бірінші компонентінің 20,000 дозасы және екінші компонентінің 71,000 дозасы жеткізілді. Олардың көпшілігі Спутник В, Казвак және Хаятвак вакциналары. Сондықтан адамдарды вакцинацияға шақыру жалғасуда. Ал мониторингтік топтар карантиндік шараларды бұзу бойынша ретте жүргізуде. Әулегөл, Жангелден, Қамысты, Қарасу және Федоров аудандарында бұзушылықтар анықталмаған. Сондай-ақ Қостанай облысының әкіміне кәсіпкерлік нысандарын ашық жобасына қосу бойынша жұмысты күшейту ұсынылады. Қазір 425 өтінім берілді. 384 кәсіпорын QR-код алды. Қостанайда жұмыс 46%-ға нашар орындалды. Федоров ауданында 4 өтініш берілген. Жоба Арқалық және Лисаков қалаларында, сондай Амангелді, Қарабалық, Қостанай, Саркөл аудандарында сәтті жүзеге асырылады, дейді Архимед Мұхамбетов. Штаб отырысында тамақтанатын және тамақтанбайтын мектеп лагерлерін ашу туралы шешім қабылданды. Биылғы жылы 300-ден астам, бірақ сыйымдылығы 25 адамнан аспайтында етіп жоспарлануда. Бұған дейін штаб қала маңындағы балалардың сауықтыру лагерлеріне жұмыс істеуге рұқсат берген еді. Қостанайда жылу жүйелерін қысыммен сынау жалғасуда. Бұл қаланың орталық және оңтүстік бөліктерінде аяқталды. Бірақ кей үйлер әлі де ыстық су алған жоқ. Жол полициясы аумағында қысым сынағы нәтижесінде анықталған апат әлі де жойылған жоқ. Осы аймақ тұрғындарына ыстық су қашан берілетіндігі жөнінде алдағы бейнематериалда. Қазір желінің гидравликалық сынақтары қала орталығында және Кжибеде аяқталды. Қысымды сынау кезінде 30 ақау анықталды. Енді оларды жою жұмыстары жалғасуда және жақын аралықта ыстық сумен қамтамасыз ету барлығында қайта жалғасады. Май ауданындағы 21 үйді қоспағанда. Селфонды ұлғайтқыштары үзіліп, деформациясы болған. Оларды кепілдік шеңберінде мердігер ауыстырады. Бұл факті бойынша мердігерге хабарланды. Қазір уақытта мердігер осы 6 компенсаторды жасау және Қостанай қаласына жеткізу үшін 100% аванстық төлем жасады. Өндіруші зауыты Екатеринбург қаласында орналасқан. Жеткізу мерзімі 30 күнтізбелік күн ішінде, яғни биылғы жылдың 10 шілдесіне дейін мердігер аталған компенсаторларды Қостанай қаласына жеткізуге міндеттеледі, дейді жылу кәсіпорнының бас инженерінің орынбасары Нұрлан Көшеков. 1 мен 15 маусым аралығында КСК ауданындағы нөмір 2 қазандықта қысымды сынау жұмыстары созылады. Гидравликалық сынақтар кезінде 2 ақау анықталды және олар жақын арада жойыла бастайды. 7 маусымнан бастап әуежай шағын ауданында қысыммен сынақ басталды. Оны 14 маусымда аяқтау жоспарланып отыр. Қазір уақытта жылу энергетикалық орталығында бізде тағы 11 ақау және 11 ажыратылған үй бар. Пәтер иелері кооперативі бойынша ақау жоқ, Қыжыбайда 3 қазандық бар. Кеше біз әуежай шағын ауданында қысым жүргіздік, дейді Нұрлан Көшеков. Сондай-ақ юбилейный мультик ауданының тұрғындары қазір ыстық сусыз отыр. Мұнда қысымды сынау 2 маусымда басталды және олар 11-де аяқтауды жоспарлап отыр. Әзірге құбырларда ақаулар анықталмаған. Қостанай облысында ормандарға тәулік бойғы кезекшілік белгіленді. Себеп өрттің қауіпті кезеңі. Рейдке күн сайын ондаған адам мен техника арнайы өрт сөндіру машиналары шығады. Сонымен қатар облыста аптап ыстықтың әлсіреуіне қарамастан қауіптіліктің 4-ші деңгейі сақталуда. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Қостанай облысының пригородный орман шаруашылығы мекемесінде қазір барлық 5 өрт сөндіру машиналары кезекшілік етеді. Аймақтағы ең жаңа техникалардың бірі, барлығы заманауи және өте қолайлы.
Орман шаруашылығында ыстық күндер басталысымен күн сайын 16-дан орманның белгілі бір учаскелерін күзетуге шығады. Мұнда орманшылар үшін ең бастысы адамдардың от шақпауын қадағалау. Стационарлық посттар жылдардың бойында Саркөл тас жолының 14-ші учаскесінде, лагерлердің аумағында үлкен массив және көптеген демалыс орталықтары бар. Лединский трассасы бойында да бар, дейді орман шаруашылығының бас инженері Вадим Васинович. Қазір облыста қауіптіліктің соңғы деңгейі сақталған. Орманға адамдардың келуіне тыйым салынбайды. Бұл шектеу 5-ші қауіптілік деңгейінде күшіне енеді. Қостанай облысында төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша орманды өрттен қорғау үшін күн сайын 53 мобильді топ кетеді. Қазірдің өзінде 500-ге жуық рейд жүргізілді. 90 заң бұзушылық анықталды. Қостанай тұрғындарына 180 мың теңгеге айыппұл салынды. Биылғы жылы 785 гектар орман өртеніп үлгерген, ал былтыр небары 4 гектар еді. Облыс аумағында жыл басынан бері 20 өрт тіркеліп, 4 есеге артты. Осыған байланысты температураның жоғарылауы орман өрттеріне әкеледі, дейді төтенше жағдайлар департаментінің бас маманы Руслан Түлкібаев. Орманның көп бөлігі Қарабалық және Әулекөл аудандарында өртеніп кетті. Пригородный орман шаруашылығында да өрт болды. Мамырдың ортасында Золотой фазан демалыс аймағы маңындағы шөптер өртеніп кетті. Өрттің шығуына ер адам себепкер болған, бірақ қазір тергеу амалдары анықталып жатыр. Бір гектарға жуық алқап өртенді. Одан да көп болуы мүмкін еді. Өрт сөндірушілер енді демалыс аумағын күзетеді. Әрі қарай жалғастырамыз. Жітіқара ауданында мыңнан астам жергілікті тұрғынның алимент қарызы бар. Мұның себептері әр түрлі. Бірақ ең көп кездесетіні жұмыстың жетіспеушілігі. Яғни адамдардың төлем жасауға мүмкіндігі жоқ. Мәселені шешу үшін жауапты қызметтер адамдар жұмыс табалы үшін борышкерлерге арналған бос орындар жәрменкесін өткізуге шешім қабылдады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бұл жолғы бос жұмыс орнында жәрменкесі әдеттегідей болған жоқ. Оған алимент бойынша қарызы барлар шақырылды. Жітіқара ауданында олардың саны мыңнан асады. Борышкерлердің 74-і тұрақты төлемеушілер. Қарыздың жалпы себебі бұл жұмыссыздық. Бірақ іс жүзінде шақырылғандардан тек 10% өз жағдайларын түзеткілері келді. Бұл борышкерлерге жұмысқа орналасу туралы нұсқаулықтар берілді. Және 10 жұмыс күнінің ішінде олар жұмыспен қамту орталығына келуі керек, оларға жұмыс ұсынылады, дейді жеке сот орындаушы Ботагөз Есмурзина. Жұмыспен қамту бөлімінің хабарлауынша 30-ға жуық ірілі ұсақты кәсіпорындар жалпы 150 бос жұмыс орындарын сына отырып, жұмысшылар табуға мүдделі. Мемлекеттік еңбек бағдарламасы бойынша біз білімі жоқ, немесе тиісті мамандығы жоқ адамдарды қысқа мерзімді курстарға дайындаймыз. Биыл бізде 45 адам оқып жатыр, дейді Жітіқара ауданының жұмыспен қамту орталығының директоры Амангелді Ержанов. Келгендерге алимент төлеу қажеттілігі туралы әлеуметтік роликтерде көрсетіліп, заңнамада көзделген жауапкершілікке қатысты түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Прокуратура мен сот орындаушылары қарызды жабуда қандай шаралар қолданылатынын түсіндірді. Оларға әкімшілік бұзушылық туралы хаттама жасалады. 69-шы бап бойынша. Бұл бап 5 айлық есептік көрсеткіш немесе 5 тәулікке дейін қамауға алуды көздейді, дейді Ботагөз Есмурзина. Борышкер жұмыстан себепсіз кетіп қалса жауапкершілік қарастырылған. Кейіннен мұндай бұл қылмыстық жауапкершілікке де әкелуі мүмкін. 2020 жылы 8 борышкерді әкімшілік жауапкершілікке тарттық. 2021 жылдың өткен кезеңінде 6 борышкер болды. Қылмыстық жауапкершілікке тарту тәжірибесі де бар. Өткен жылы бізде 4 борышкер болған. Бір іс аяқталмайтын негіздермен қысқартылды, дейді прокурор Әсел Өтебаева. Сондай-ақ атқарушылық іс жүргізу туралы заңның 33-ші бабына сәйкес, егер алимент төлемеу мерзімі 3 айдан асып кетсе, онда 5 жұмыс күнінен кейін борышкерге хабарлаған күннен бастап Қазақстаннан шығуға уақытша шектеу қойылады. Егер қарыздың мөлшері 20 айлық есептік көрсеткіштен асса, сот орындаушысы істі соттың қарауына жіберуге құқылы. Ағымдағы жылдың 5 айында Жітіқара аудандық соты сот орындаушыларының 2 ұсынысын қарап, 2-і де қанағаттандырылды. Қостанай облысының 1720 баласы ақылы спорт секцияларына тегін бара алады. Бұл мемлекеттік спорттық тапсырысты жеке секцияларға орналастырудың арқасында мүмкін болды. Әр сабаққа үкіметтен бөлінген қаражат ата-аналарды қаржылық ауыртпалықтан босатады. Тегін үйірмеге жолдаманы қалай алуға болады және осы тізімге спорттың қанша түрі кіреді? Толығырақ тілшіміз тарқатады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша үстіміздегі жылдың 1-ші мамырынан бастап Қазақстанда шығармашылық және спорттық секциялар мен үйірмелерді жан басына қаржыландыру енгізілді. Ата-анадан төлем ауыртпалығы алынып тасталады.
баланың сабағына ақша мемлекеттік спорт тапсырысы аясында аударлады. Облыстың аудандарында қазір уақытта балаларға арналған 172 ақылы секция бар. Сондықтан осындай ақылы бөлімдерді басқаратын жаттықтырушылардың кез келгені мемлекеттік тапсырысқа қатысалады. Биылғы жылға арналған бір балаға бір сабақтың тарифі, мысалы баскетбол, волейбол, футбол, спорттық бес секцияларында 1257 теңгені, каратэ, қазақша күрес, дзюдо секцияларында 1221 теңгені құрайды. Ауыр атлетика, пауэрлифтинг секциялары 1347 теңгені құрайды, дейді дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Елена Киреева. Мемлекеттік спорттық тапсырысқа енгізілген спорт түрлерінің толық тізімін artsport.kz платформасынан алуға болады. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған спорт секцияларына қаржы қарастырылған. Бір баланың бір сабағы үшін мемлекет 2160 теңге төлейді. Елена Киреева түсіндіргенде, жан басына шаққандағы қаржыландыру сомасына балаға бару, жаттықтырушының жалақысы, жаттығу жабдықтары, бөлме ақысы және оқушылардың 6 сайысқа қатысуы кіреді. Ата-аналар тек форма сатып алып жол ақысын төлеу керек. Спорт секциясына ақысыз кіруге жолдама алу үшін ата-аналар қарапайым процедурадан өтуі тиіс. Ата-аналар арнайы сайтқа ақпараттық порталына кіреді. Содан кейін олар өз балаларын тіркейді. Баланың оқығысы келетін бөлімін көрсетеді. Бір балаға әрбір атана екі спорт секциясына немесе екі шығармашылық секцияға өтініш бере алатындығын ескертемін, дейді басқарманың бөлім басшысы Виктор Бородин. Спорттық және шығармашылық бөлімін таңдай аласыз. Ата-аналарға қолжетімділікке байланысты ваучер беріледі. Олар қызмет көрсету жүзе тіркеліп, онымен келісім жасасады. Орындарды жүйе автоматты түрде бөледі. Яғни кім бұрын тіркелген болса, сол орын алады. Басқа артықшылықтарға ешкім ие бола алмайды. Қызмет көрсетушіге, яғни жаттықтырушыға белгілі бір талаптар қойылады. Дене шынықтыру және спорт бойынша білімі бар мұғалімдер, спорт шеберлері немесе біліктілікті арттыру курстарын аяқтаған туралы куәлігі бар адамдар мемлекеттік спорттық тапсырысқа қатыса алады. Бүгінгі күні номенклатурамен бекітілген спорт түрлері бар. Ол 71 спорт түрінен тұрады. Оның 26 олимпиадалық және 42-сі мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт түрлері. Бүгінде министрлік талдау жүргізіп жатыр және жақын болашақта біз спорттың жаңа түрлеріне қосымша өтінімдер беруді жоспарлап отырмыз. Яғни самбо, велоспорт, жекпе-жек сияқты, дейді Виктор Бородин. Осылайша биыл Қостанай облысының 1720 баласы спорт клубтарына тегін баралады. Осы мақсаттарға 196 миллион теңге бөлінді. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар әлегі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.